Ассаламағалейкум ардақты ағайын, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студиядан мен Өмір Әнуәрбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін көретіндеріміз. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев бірнеше әкімге сөгіс жариялады. Оған не себеп? Сәлден соң. Алматыдағы қаржы ұйымы мен құрылыс компаниясы арасындағы даудан қарапайым халық зардап шегуде. Басқа банктен біз ала алмаймыз, өйткені біз Жылстрой банкты 3 жыл жинадық, 5%-бен алайық деп. Ипотекаға пәтер алған азаматтар үйлеріне жарты жылдан бері кіре алмай жүр. Алматыдағы ірі автобус паркі жұмысын тоқтатты. Бақандай 12 бағытта қызмет еткен парк басшылығы неге мұндай қадамға барған? Қазақстандағы медиа нарықта тағы екі арна ашылмақ. Абай ТВ мен Әл-Фараби каналдарының бағыты қандай болмақ? Ол қашан іске қосылады? Қасым-Жомарт Тоқаев коронавирус індетінің таралуына қарсы шаралар қабылдау жөніндегі кеңесте өздеріне жүктелген міндеттерді шала орындаған бірқатар шенеуніктің жұмысын сынға алды. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берікуәли өзінің Facebook парақшасында жариялады. Мемлекет басшысы жұмысына салғырт қараған үшін Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтеновке, Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Оразалинге, Павлодар облысының әкімі Әбілқайыр Ысқақовқа және ведомствоаралық комиссияның төрағасы Ералы Тоғжановқа сөгіс жариялады. Сондай-ақ елдегі бірқатар қаланың әкімдеріне тапсырманың жартылай орындалуына байланысты ескертулер жасап, барлық облыстық өңірлердегі ахуалды реттеу қажеттігіне де тоқталды. Президент коронавирусқа байланысты құрылған сайттың да жұмысын жақсарту керектігін ерекше атап, ақпараттық жұмыстарға қатысты тәсілді түбегейлі өзгертуді тапсырды. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысы Алик Шпекбаев қызметінен кетпейді. Бүгін желілерде оның отставкаға кететіні туралы тараған ақпаратқа қатысты агенттік өкілдері пікір білдірді. Дәлірек айтсақ, бұл туралы Телеграм арнасында Ербол Еділов жариялаған кейбір ақпарат көздері бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев зейнеткерлік жасқа толуына байланысты қызметінен босату туралы өтініш берді. Зейнет жасына жетуіне байланысты отставка кету туралы шешімді мемлекет басшысы қабылдайтын болады деп жазған автор. Алайда агенттіктегілер бұл хабарламаның шындыққа сай келмейтінін мәлімдеді. Айта кетейік, Алик Шпекбаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет агенттігін 2019 жылдың маусымынан бері басқарады. 4 шілдеде ол 63 жасқа толады. Алматыдағы Әуезов ауданында орналасқан тұрғын үй кешендерінің бірінен банк арқылы пәтер алған азаматтар жарты жылдан бері үйлеріне қоныстана алмай жүр. Көп қабатты үй қолданысқа берілсе де, мемлекеттік бағдарламаларда іске асыратын қаржы мекемесі құрылыс компаниясы тарапынан бірқатар олқылықтарды анықтапты. Жағдайдың мән-жайын Наскен Еркін анықтап көрді. Еркін Дәндібаев былтыр өзінің бір бөлмелі пәтерін сатып, орнына жаңа үй алмақшы болған. Қаладағы тұрғын үй кешендерінің бірінен пәтер тауып, оны банк арқылы несиеге рәсімдеуге бел буыпты. Бұл дәл сол Еркіннің айтып отырған тұрғын үй кешені. Мұндағы пәтерлердің бірінен кейіпкерлеріміз көктемде үй алу керек болған. Бірақ әлі күнге дейін баспанаға қолдар жетпей жүр. Десе де, пәтерлердің жарты ақысын жинап қойған екен. Үй алу үшін отбасы банкке 3 жыл ақша жинаған, бірақ оның сөзінше банк құрылыс компаниясы тарапынан түрлі заң бұзушылықтар барын анықтап, бұл тұрғын үй кешенінен пәтер беру үшін келісім шартқа бармай отырған көрінеді. Оған себеп участке толықтай сатып алынбаған, әрі бұл жерде су құбыры орналасқан. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне де барып, несиелеу шарттарына сай келемін бе, жоқ па, соны анықтадым. Ондағы менеджерлер, иә, сізге берілет деген соң, біз осы банкке салым жасап, қаржы жинадық. Мұндағы пәтерлер 40 миллион теңге тұрады. Сосын бұл тұрғын үй кешені қаңтарда қолданысқа беріле бастады. Ал біз пәтердің 50%-ін жинап қойсақ та, әлі үйсіз жүрміз. Тұрғын үй кешенінде 215 пәтер бар. Қазір мұнда 10 шақты жанұя қоныстанып алған. Еркіннің отбасы сияқты салым жасап, несие алған тағы 20 шақты адам болған екен. Бірақ қазір олардың көбісі шығынданса да басқа банктерге ауысып кетті. 5-6 адам тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде жинаған ақшасын алып, басқа банктерге жіберді. Олар үшін қанша тиімсіз болса да қажетті несиелерін алды. Десе де біз ол борышкерлерге бұрынғы бағаны қалдырамыз. Ал үйді салып отырған құрылыс компаниясы бұл жанияға өзге салымшылар сияқты жасауды ұсынған, бірақ оған қалтамыз көтермейді дейді Еркіннің жары. Басқа банктен біз ала алмаймыз, өйткені біз Жылстрой банкте 3 жыл жинадық, 5%-бен алайық деп, басқа банктерде 7%-бен, 8%-бен беріледі. Біз оған ала алмаймыз, бізге қымбат болып тұр. 5%-бен ғана ала аламыз, бізге керек пәтерді. Соған ғана жетіп тұр біздің ақшамыз. Біз банкке хабарласып, жағдайдың мән-жайын анықтап көрдік. Бірақ мұндағылар карантинді желеу етіп сұхбат беруден бас тартты. Алайда тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің басқарма төрайымы жазбаша түрде жауап қайтарды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары үшін Алтынсарин тұрғын үй кешенінің пәтерлерін 3%-бен беру туралы құрылыс компаниясымен ауызша келіссөздер жүргізілген болатын. Бұл пәтерді арзан бағамен алуға және банк салымшыларының несиесін азайтуға мүмкіндік береді. Құрылыс компаниясының құжаттарын сараптау барысында банк тарапынан бірқатар олқылықтар анықталды. Егер ескертулер түзелмесе, банк пен құрылыс компаниясы арасында келісімшарт жасалмайды. Енді баспаналы болғысы келген жанұя әзірге пәтер жалдап тұруларына тура келеді. Әйтсе де еркін қол қусырып отырмаймын дейді. Ол заңгерлердің көмегіне жүгініп, сотқа арыз жазбақшы. Назкен Еркін, Мирами Сабеков, Алматы телеарнасы. Алматыдағы ірі автобус паркі жұмысын тоқтатты. Автотрансгаз мекемесі шаһардағы 12 бағыт бойынша қызмет көрсетіп келген. Қалалық мобильділік басқармасының ақпаратынша аталған компания кейбір автобустарды ауыстыруы қажет болған. Алайда олар бұған дайын болмай шыққан және сол себепті де нарықтан кетуді шешкен. Енді тиісті басқарма бұл мәселені көп ұзамай жаңа автобустармен қамту арқылы шешеміз деп отыр. Қазір компания қызмет көрсеткен 12 маршрут резервтік автобустары бар, басқа тасымалдаушыларға берілді. COVID-19 Қазақстандағы ахуал. Коронавирус 2020.kz порталының мәліметінше елде 13.008 адам аталған аурудан айыққан. Оның 2721-і Нұр-Сұлтанда болса, 2185 Алматыда. Шымкентте 686 адам жазылған. Жалпы жаңа вирустың түрін 21327 жан жұқтырыпты. Өкінішке қарай 183 отандасымыз кеселдің кесірінен көз жұмған. Әуелде келтірілген статистикаға 3-ші маусымнан бастап симптомсыз науқастардың қосылғаны белгілі. Өткен бір тәулік ішінде Қазақстанда 1066 осындай науқас анықталыпты. Ал қазіргі уақытта жалпы олардың саны 16639. Сондықтан қадірменді көрермендер, әр адам бұл аурудың таралмауына өз септігін тигізуі керек. Өзіңіз бен жақындарыңыз үшін үйден себепсіз шықпауға тырысыңыз. Адам көп шоғырланатын жерлер кеселдің ошағы болуы әбден мүмкін. Ал әлем бойынша коронавирусты жұқтырғандар саны 10 миллионнан асып кетті. Джонс Хопкинс атындағы университет осындай ақпарат беріп отыр. Аты жаман ауруға шалдыққандардың 500 мыңға жуығы көз жұмды. Ал 5 855 869 адам құлан таза айығып шыққан. Еске салайын, ақшта коронавирус жұқтырғандар саны 2,5 миллионнан асты. Бразилияда COVID-19 жұқтырған 1.313.667 адам анықталса, Ресейде 633.542 адам емделіп жатыр. Ресей болса, COVID-19-ға қарсы екпені әлемдік нарыққа шығаруға дайын. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрі Михаил Мурашко мәлімдеді. Оның сөзінше, әдетте клиникалық зерттеулер 3 кезеңнен тұрады және бірнеше жылға созылады. Алайда пандемия кезінде кейбір кезеңдер қысқартылуы мүмкін. Айта кетейін, Ресейде коронавирусқа қарсы екпені сынау әскерилер арасында жалғасып жатыр. 23-ші маусым күні екпені ерікті түрде 20 сарбаз салдырған. Жергілікті «Красная звезда» басылымының айтуынша, қазіргі уақытта барлық еріктінің жағдайы жақсы, клиникалық сынаққа қатысушылар оқшауланған. Жағдай медициналық мамандардың тұрақты динамикалық бақылауында. Ал Алматының ғалымдары COVID-19-ға қарсы тұратын нано-вакцина ойлап тапты. Халықаралық вакцинология орталығының 10 шақты маманы дайындаған екпенің ерекшелігі оны мұрынға тамызады. Жақын уақытта вакцинаның қауіпсіздігі мен тиімділігін тексеру үшін жануарларға егу жұмыстары басталмақ. Қазақ ұлттық аграрлық университеті қарамағынан биылғы жылдың мамыр айында құрылған вакцинология орталығы бұл істі Масхут Айқымбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылым орталығымен бірлесе атқаруда. Саямеңдеке толықтырады. Қайсар Табынов 17 жыл бойы 10-ға жуық вакцина әзірлеуге қатысқан білікті жас маман. Ол өз тәжірибесінде құс тұмауына, доңыз тұмауына, маусымдық тұмауға қарсы екпе жасауға қатысып, оның екеуін мемлекеттік тіркеуге қойған. COVID-19-ға қарсы жаңа вакцинаның артықшылығы егуге ыңғайлы болмақ дейді ғалымның өзі. Екпеге ерте қол жеткізудің баламалы жолы бар. Ол үшін ақштың Огайо университетімен және Австралияның вакцин компаниясымен бірлесе жұмыс жасалуда. Қазір таңда бізде Қазақстан екі түрлі стратегия ұсынылды. Яғни ең алдымен ең бірінші стратегиясы бұл вакцинаны өзіміз дайындап, өзіміздің мемлекетіміз, яғни халқымызға қамтамасыз ету дейді вакцинаны. Бұл өте жақсы жол, бірақ дегенмен бұл өте ұзақ жол. Ал екінші стратегия бұл осы шетелдік мамандармен бірлесіп, шетелдік компаниялармен бірлесіп, консорциум құру арқылы бұл процесті жеделдету. Коронавирус індетіне төтеп беретін вакцинаның өзі халықаралық вакцинология орталығында жасалса, оны зерттеу жұмыстары Масхут Айқымбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығында жүргізіледі. Орталықтағы мына электронды микроскоп арқылы біз вирусты көре аламыз. Бұл бірегей құрал вакцинаның нано бөлшектерін 500 мың есе үлкейтіп көрсетуге мүмкіндік береді. Ұлттық ғылым академиясының профессоры академик Мұрат Жұрынов коронавирус індетінің қауіптілігі сағат сайын өзгеріп отыратындығында дегеле оған қарсы вакцина дайындаудан көрі дәрі әзірлеу дұрыс деп есептейді. Ұлттық ғылым академиясы осыдан бір ай бұрын мәлімдеме жасағанымызда айтқанбыз. Дәрі дайындау керек, вакцина емес. Медицинский препарат широкого антивирусного действия. Орысша айтқанда. Барлық түрлеріне қайтаратындай дәрі керек. Барлық түрін қамтитын дәрі керек. Осыған қарсы арнайы дәрілер жылдың аяғына немесе келесі жылдың бірінші жартысында шығады. Бүгінгі күні әлемде коронавирус індетіне қарсы 150-ге жуық вакцина дайындалуда. Оның 10-нан астамы қазір клиникалық зерттеулер деңгейіне жеткен деді вакцинология орталығының жетекшісі. Ал отандық жас мамандар шетелдік әріптестермен бірге жұмыс атқару арқылы бұл екпенің тез әрі сапалы дайындалуына және қолжетімді болатынына сенімді. Саямеңдеке Айдос Байназаров, Алматы телеарнасы. Нұрсултандағы фитнес-клубтарда ақша ұрлаумен айналысқан шетелдік бойжеткеннің кім екені анықталды. Күдікті 20 жастағы Ресей азаматшасы болып шыққан. Қазір оның бірнеше ұрлыққа қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Күдікті осыған дейінде осы тектес қылмыстар үшін жауапқа тартылған екен. Қазір көрші елдің азаматшасына қатысты қылмыстық кодекстің 188-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Екі азаматша полицияға фитнес-клубтағы шешінетін жерден ақша жоғалған туралы арыз жазды. Бірінші жағдайда шешінетін бөлмедегі сөренің құлпын бұзып, 32 мың теңгені ұрласа, екінші жағдайда кассадан 16 мың теңгені ұрлап кеткен. Бұған дейін күдікті қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Алғашқы тексеру барысында криминалдық полиция басқармасының қызметкерлері куәгерлердің айтуынша күдіктінің портретін жасады. Ондағы белгілерге сәйкес 20 жасар азаматша анықталды. Назарларыңызда жаңалықтар. Абай ТВ және Әл-Фараби телеарналары қашан іске қосылады? Аталған сауалға ақпарат және қоғамдық даму министрі Айда Балаева халыққа есеп беру кездесуінде жауап берді. Сондай-ақ ведомство басшысы қоғамдағы өзекті түйткілдерді қалай шешіліп жатқанын да айтып, мемлекеттік бағдарламалардың ортақ порталы іске қосылып жатқанын жеткізді. Онда үкімет пен жергілікті органдар жүзеге асыратын барлық бағдарламалармен танысуға болады. Ақпарат және қоғамдық даму министрі есеп беру барысында елге оралған қандастарымызға құжат рәсімдеу жеңілдетіліп жатқан мәлімдеді. Айтуынша бір терезе қағидасы енгізіліп отыр. Соның арқасында қандастар қазір 5-6 мемлекеттік мекемені аралап табан тоздырмай барлық шаруасын бір жерден шешпек. Қажетті құжаттардың саны да 2 есеге ықшамдалған. Егер бұрын тізімде 50-ге жуық құжат болса, қазір 20-ға дейін қысқартылыпты. Рәсімдеу уақыты да 6 айдан 3 айға азайған. Айда Балаева сондай-ақ Жусан операциясы туралы сөз қозғады. Аталған шара аясында 144 әйел радикалды көзқарасынан бас тартып, қазір зайырлы өмір салтына бет бұрған. Әрине, мәселенің салдарымен емес, себебімен күресу керек. Сондықтан да 2019 жылы 5300-ден аса интернет ресурстарды сарапталып, оның 3200-ден заңға қайшы материалдар анықталды, олардың барлығы дер кезінде бұғатталды. Түптеп келгенде, бұл саладағы біз үшін ең маңыздысы халық радикалды ағымға қарсы иммунитетін қалыптастырып, елдегі дінаралық қақтығыстардың алдын алу болып табылады. Былтыр ақпараттық түсіндіру топтарының күшімен 3 миллиондай адамды қамтыған 50 мыңнан астам іс шара өтіпті. Дін саласындағы проблемалық сұрақтарға жедел жауап беру үшін 300 адамнан тұратын білікті лекторлар пулы құрылған. Ал биыл бұл топтардағы мамандардың санын 500-ге дейін көбейтіп, 1200 лекторды қайта даярлықтан өткізу жоспарланып отыр. Айда Балаева сондай-ақ 42 отандық телесериал түсірілетінін атап өтті. Олар негізінен отбасылық құндылықтар, волонтер қызметі, педагог, дәрігер, полицейлердің имиджін көтеруді діттейді, салауатты өмір салтын ұстануды насихаттайды. Бұдан бөлек екі телеарна ашу мәселесі қарастырылып жатыр. Телеканал Абай ТВ, Абай ТВ, Әл-Фараби телеарнасы. Абай ТВ телеарнасы ертең 30 маусымда іске қосылады. Ол Қазақстан ТРК құрамына кіреді және отандық мәдениет мұрасын насихаттайтын арна болады. Екінші тележоба Әл-Фараби телеарнасы. Хабар телеарнасының базасында жаңа оқу жылының қарсаңында көрсетіле бастайды. Әл-Фараби телеарнасы оқу-ағарту телевизиялық платформа болмақ. 6-18 жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдерге бағытталады. Пандемия кезінде мұндай телеарнаның өзектілігі өте білінді. Министр сондай-ақ қазақстандық бұқаралық ақпарат құралдары қазан айына дейін салықтан босатылатын мәлімдеді. Парламент дағдарысқа қарсы шаралар аясында 2020 жылдың 1 сәуірінен 1 қазанына дейін еңбекке ақы төлеу қорынан салықтар мен міндетті аударымдарды төлеуден босатуды қарастыратын заңнамаға түзетулерді мақұлдады. Мирами Сабеков, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан. Алматыда алғаш рет Жетісу ауданында жастар ресурстық орталығы ашылды. Енді мекеме жұмысқа орналастыру, кәсіптік бағдар беру, кәсіпкерлік пен шығармашылықты шыңдаумен айналысады. Сондай-ақ жастарға психологиялық қолдау көрсетіп, ойда жүрген жобаларын жүзеге асыруға септеседі. Құлагер ықшам ауданында ашылған орталықта жұмыспен қамтудың тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің өкілдері де жұмыс істейді. Бұл жерде өте көп 50-ден астам шаралар өтеді осы 2020 жылды. Және осы жерде негізі семинарлар негізгі тақырыптарға өтеді. Ол сөйлеу шеберлігі өте маңызды бізге. Тайм менеджмент, құқықтық тәрбие, көшбасшылық және ұжымдық жұмыс туралы, жемқорлыққа қарсы күрес, отансүйгіштік шаралар, семинарлар осы жерде біздің жастар ресурс орталығында өтеді. Бізде Алматы ең жастар қаласы ғой, 400-ден астам жастар бар. Әрине, осы жаңғыз ұжым, оның күші жетпейді. Әрбір ауданда осындай бір-бір орталға шақ деп атырмыз. Нәтижесі мол, өйткені жастар сұранысынан келеді. Жастар осында жаңағы неше түрлі консультация алады. Коронавирус әлемді әбігерге салып жатқанын көз көріп келеді. Талай алпауыт мемлекеттер экономикалық дағдарысқа ұшырамаудың жолын іздеп жатыр. Алайда індет аталған салаға кесірін тигізбей қоймады. Салдарынан корона дағдарыс деген термин пайда болды. Ол нені білдіреді? Жаһандық экономика ахуалы қалай болмақ? Қазақстанға қалай әсер етеді? Экономист сарапшылар нендей кеңес береді? Маманның пікірін тыңдайық. Бірден осы қалыптасқан жағдайға байланысты пікір білдіретін болсақ, қазіргі таңда әлем экономикасы үлкен бір дағдарысқа ұшырап жатқан жағдайы бар. Ең бірінші болып қазір халықаралық валюталық қоры болжам жасады. Алдында сәуірдегі болжамды әлем экономикасы -3%-ға дейін құлдырайды десе, қазір -4-9%-ға дейін құлдырайды деп айтып отыр. Бұның өзі белгілі дәрежеде әлемдегі жағдайдың қазір күрделеніп бара жатқандығын көрсетеді, және де осы корона кризистің бір үлкен бір шарықтау шыңына жетіп жатқандығын көрсетеді. Және де екінші толқыны қазір басталып жатыр деп айтып жатыр. Бұл күзде күткен едік, қазір болып жатқан жағдайы бар. Сондықтан да бұның салдары жалпы әлем экономикасына ғана емес, сонымен қатар Қазақстанға да кері әсер ететіндігі анық. Егер де қарап отыратын болсақ, қазіргі кезде осы мәліметтен кейін бірден мұнайдың бағасы түрлене бастады. Енді алдағы уақытта ол белгілі дәрежеде біздің теңгеміздің де тұрақсыз болуына ықпал етеді деген сөз. Осы жағдайды ескере отырып, халық не істеу керек деген қадамға байланысты айтатын болсақ, бірінші кезекте қатты паникаға берілудің қажет жоқ. Бұл жерде салмақтылықпен шешім қабылдаған дұрыс, себебі қандай да бір сезімге беріліп кетсеңіз, дұрыс емес шешім қабылдайсыз. Ал енді екінші мәселе, егер төтенше жағдай режимі болып қалатын жағдай болып жатса, сіз өзіңіздің отбасыңызға жинақ-жинап үлгеруіңіз керек. Ол үшін қазір жұмыс жасау керек, болмаса артық керек емес мүліктеріңіз болса, жер бола ма, ол үй бола ма, ол артық керек емес көлігіңіз бола ма, оның бәрін сатып жүргеніңіз дұрыс. Өйткені қолдағы бар қаражат, ол әрқашанда қажет болады. Және де екінші мәселе, осы жинақтаған қаражатыңызды бәрін теңгемен бір банкке сақтап қойғанда дұрыс емес. Ешқашанда бір жерде ұстауға болмайды қаражатты. Оны және түрлендіріп ұстау керек. Шетелдік валютада, еврода, тіпті юаньда, және де осылай түрлендіріп ұстасаңыз, белгілерде қаражатыңыз жинақтығы да сақталады. Осы жалпы беретін кеңесім. Жамбыл облысында қар жауды. Табиғаттың таңғажайып құбылысы кеше түнде Меркі ауданында болған. Жаз ортасында жауған қар шопандарды біраз тығырыққа тіреген көрінеді. Себебі желіде тараған бейнеде қойлардың мұндай суыққа дайын болмағанын айтуда. Қой негіз біздің қырқылмаған. Арасында аз-аз қырқылған қойлар қарағай түбіне апарып өсіп жатыр. Осындай жайттар болып жатыр әріне. Қалың қар ел арасында Әулиекөл деп аталып кеткен таулы аймақтағы жерге жауған. Ондағы шопандар мен жұртты таңдандырып жатса, әкімдік бұл жағдайға қалыпты деген баға беріп отыр. Мамандардың сөзінше, бұл жылда қайталанады. Тіпті шілденің күнінде тауға қар мен бұршақ бораған күн болғанын айтады. Айта кетерлігі, аталған табиғи құбылыстан егіс алқаптары аман. Бұл суық атмосфералық ауа ағындарына байланысты таулы аймақтарда қар түсу үрдісі ол жылда қайталанады. Ол төменгі жақтарда жауын болып түссе, таулы аймақтарда ол қар болып түсуі ықтимал. Меркі таулы аймағында ауыл шаруашылығы егістіктері орналастырылмағандықтан ауыл шаруашылығы егістіктеріне зиян келтірілген жоқ ешқандай. Алматыда дүкендердегі жеңілдікке қызыққан тұрғындар карантин ережелерін елемеген. Әуезов ауданында жасалған рейдте көпшіліктің иін тіресе кезек күтіп тұрғаны анықталды. Алайда арақашықтық сақталмаған, ал келушілердің өзі демалыс күндері базар аралай алмағандықтан осылай кезекке тұруға мәжбүрміз дейді. Суббота воскресенье жабық болған соң адам көп, сол үшін енді күтіп тұрмыз, бір сағат болды. Келуімнің себебі бұл магазиннің рекламасы өте жақсы, және де акциялар өте жақсы болып тұрады. Инстаграмнан көреміз, акциялар өте жақсы. Төмен бағада бар. Бүгін киім алуға келіп тұрып, әйеліммен бірге. Бір сағат жарым болды, кезекте тұрғанымызға. Сол кезекте жылжуына байланысты. Мониторинг барысында дүкен қызметкерлерінің қолғапсыз жұмыс жасағандары да белгілі болды. Сондай-ақ ғимарат ішінде дезинфекциялау шаралары жүргізілмейді. Санитариялық нормаларды қалпына келтіру үшін дүкенді уақытша жабуға тура келді. Адамның көптігінен қазіргі таңда осындай ажиотаж туындап отыр. Біздің тарапымыздан түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Сонымен қатар басқармаға шақырту берілді жеке кәсіпкерге. Қаражатсыз да қайырымдылық жасауға болады. Бастысы ниет керек. Алматыда соңғы жылдары өзінен артылған затты өзгеге беру үрдісі жақсы дами бастаған. Мәселен, қаланың әр жерінде орналасқан қайырымдылық дүкендерінен тегін заттар алуға мүмкіндік бар. Ал арнайы дүңгіршекке тұрғындар қандай заттар қалдырады? Мұндай қабылдау орындары қайда және қалай жұмыс істейді? Толығырақ Сымбат Ноғайдың сюжетінде. Бұл Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті жанынан ашылған көмекшоп қайырымдылық дүкені. 5 жыл бұрын жұмысын бастаған ұйым 4 мектеп интернаты, 5 балалар үйі және қарттар үйіне жәрдемдесіп жүр. Дүкенге осы уақытқа дейін 400 студент жұмылдырылған. Төтенше жағдай кезінде де Қазақстанның әр аймағында тұратын студенттер арқылы мұқтаж жандарға гуманитарлық көмек көрсетіліпті. Қазгүдегі мұқтаж студенттерге және қаладағы мұқтаж жандарға қол ұшын созу мақсатында ашылған болатын, және де осы жерге студенттер өздерінің тұрғындар, өздерінің керек емес заттарын осы жерге алып келеді, және біз оны реттеп мұқтаж жандарға тарататын боламыз. Ал тепло ұйымының жәшіктерін қаламыздың барлық ірі сауда орындарынан табуға болады. Қайырымдылық ұйымы 3,5 жылдан бері жұмыс істейді. Игілікті жоба аясында 300 мыңнан аса мұқтаж жанға көмек көрсетіліпті. Осы уақытқа дейін мұқтаж жандардың үлкен базасы жиналды. Сондай-ақ әр жәшіктің сыртында біздің нөмірлеріміз жазылған. Сайтымызға да көмек алу үшін өтініш қалдыруға болады. Кез келген мұқтаж жандарға көмектесемін деген ниет білдіруші мынадай қайырымдылық жәшіктерге өз киім-кешектерін өткізе алады. Әрі қарай бұл заттар сарапталып, тұрмысы төмен жандарға жіберіледі. Қала тұрғыны Глюнар Тумарбаеваның бұл орынға осымен екінші рет келуі. Немерелері күн санап өскен сайын оларға тар болып қалған киімді осында өткіземін дейді. Менің ойымша мүмкіндік болса көмектесу қажет. Егер артық, таза, тозбаған киімдер болса осында тапсырған дұрыс. Қазір оңай кез емес, пандемия өршіп тұр. Жұмыссыздардың да саны көбейіп жатыр. Сонымен қатар қалада Орманов көшесі 76-шы үй маңында «Все за спасибо» атты дүкенде бар. Жобаның негізін ағайынды азаматтар қалаған. Қазір бұл орынды олардың 90 жастағы әжесі қарап отыр екен. Киім-кешек өткізетін арнайы жәшікке күніне шамамен 8 адам зат қалдырады дейді. Приходят и спрашивают. Олар келіп дүкенде не бар екенін сұрайды. Мұнда көйлектер, шалбарлар мен жейделер көп. Өздері қарап таңдап алады. Алматылықтардың мұндай орындарға керек емес заттарын қалдыру үрдісі соңғы жылдары көбейген. Себебі өзінен артылған киімнің өзгеге жарайтынын жақсы түсінеді. Сондықтан олардың пікірінше жақсылық бар жерде тапшылық болмайды. Сымбат Ноғай, Мұрат Жұрынов, Қобылан Әлдібеков, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Халықаралық футбол федерациясы, яғни ФИФА, Қазақстан футболына 1,5 миллион ақш долларын бөлді. Оның 500 мыңы әйелдер футболын дамытуға бағытталған. Бұл туралы аталған ұйымның баспасөз қызметі хабарлады. Мұндай қаражат ұйымға мүше қауымдастықтардың барлығына коронавирус пандемиясымен күресте көмек көрсету үшін берілмек. Одан бөлек ФИФА халықаралық қауымдастықтарға 500 мыңнан 5 миллион долларға дейін несие беруге ниетті. Бірақ оның мөлшері қауымдастықтың жылдық кірісінің 35%-нан аспауы керек. Қадірменді көрермендер, әлем дәрігерлері мына қауіпті індеттің өршіп бара жатқанын әлі де ескертіп жатыр, сондықтан себепсіз серуенге шықпай үйде болуларыңызды сұраймыз. Ендеше жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмам. Ақпараттық сағат әрмен қарай орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Дина Жанабекова. Дина, тізгін өзіңде.